Сәлем, достар! Қырық сұрақ бүгін бізде қонақта Абилова Мерей. Қазір басың бос па? Барлығы Садрайди, Тұрар. Жыл блогері кім болу керек еді? Нұрдәулет па? Әлде Қадырбай? Ата-ананың Тұрарға көзқарасы қалай болды? Сіздерге де не сәйет. Сосын мен ол жаққа бармай тұрып, намаз оқымайтын. Қазір мен саған халық ойлап жүрген сұрақты қояйыншы. Блогерлардан қарапайым халыққа қандай пайда? Садрадин ба, Тұрар ма? Йо-йо. Бұл жерде махаббат хикаясы ғой, иә? Сәлем, достар! Қырық сұрақ бүгін бізде қонақта Абилова Мерей. Всем привет! Күн қалай басталды? Бірінші сұрақ. Күн азан мен тұрдым деп қояйын. Түскі 12-де тұрдым, өйткені кеше кішкене ауырып қалдым. Кішкене жата тұрдым, сосын шай іштім, дайындалдым, шықтым. Негізі күн тәртібің қандай? Әртүрлі. Мен былай, типа, азанда тұрамын, мынандай істеймін деп айта алмаймын. Әртүрлі болып кетеді. Если бір бару керек болып тұрса, мен тұрамын. Әйтпесе там бір планы болмаса, онда жата беремін, сондай нәрсем бар. Сол үшін кішкене план қойып тастауға тырысамын да, чтобы сол үшін сол арқылы жүріп, тұрып, істегенде. Қалай басталды блогерлік? Әрине бәрі сразу басталып кетпейді. Былай басталды ғой. Басында Аржан әпкем екеуміз бастап түсіретінбіз там бірге ше. Өйткені көп сөйлейтін екеуміз егіз деп. Сол типа біздің фишкамыз болатын. Елдер қызығып подписаться ететін типа егіздер деп ше. Сөйтіп өзіміз де соны ұстап алып бірге видео түсіріп бірге бірде киініп сондай жасайтынбыз. Өтім тойға шығатынбыз, тойда да там видеолар түсіретінбіз. Еще мектеп оқушысы болдым. Мектеп оқушысы болған кезде де тоже андай внимание болады да, қызық болады елдерге. Типа не істеп жатыр деген сияқты сол да типа не болды. Тойға қалай шығасыңдар? Билеп? Мен 5-ші кластан, яғни 10 жастан билеп шықтым. Потом 9-ші ма 8-ші ма кластан өлең айттым тек қана. То есть қызды кіргіземін, шығарамын. Ортасында өлең айтамыз Саржан екеуміз, бірақ қазіргі таңда ондай тойға шықпаймыз, өйткені акцент неге қойып, контентке инстаграмға қойып жатырмыз. Тойға шықпаймыз, өйткені қазір той жоқ. Әлде? Жоқ, бар той. Бишілер шығып жатады. Сендердің өздерінің биші топтарың бар, иә? Иә. Ол сендердікі жеке? Жеке, иә. Маманікі. А мамаң өнер адамы? Жоқ. Ну, продюсер ғой. То есть мама бізде бұл біз той саласында жүргенімізге бір 11 ма жыл болды, яғни әпкем 7 жасынан шыққан, 1-ші кластан шыққан тойға. Үйде тек қана сол тоймен ғана күн көріс болатын, яғни мен біз биші әнші, ағам тамада деген секілді, папа бізде үлкен кісі пенсионер. И осы күнге дейін біз тек қана тоймен табыс тауып келдік. Қазіргі ғой инстаграм кішкене реклама деген сияқты, әйтпесе сол. А мама сол продюсер болып, киім тіктіреді, жаңа неге маусымға бүкіл неге не істейді сол. Отбасы жайлы басталған екен, өзің отбасы жайлы айтып кетсең, неше адамсыңдар? Біз отбасымызда үлкен әпкем, ағам, Ружан, мен, Еркен, біз бес адамбыз. Бес бауырымыз. Мама, папам. Мама, папаң қазір Таразда? Қазір данный момент Алматыда. Бірақ тұрып жатқан жері қазір Тараз? Иә, Таразда үй бар, әлі Таразда тұрады. Енді қазір ойланыңыздаршы, папа мен мама ғана қалып қалды да, мысалы ағам осы жақта, мен ағаммен тұрамын, шешем ағам балалармен тұрамын. Әпкем тұрмыста, сестренкам үшеуі ғана қалып қалды да, үшеуіне бір, біз Тараздағы үйде да, үшеуіне скучно, короче. Сол үшін барлығымыз қазір бір кішкентай үш бөлмелі квартирада отырмыз. Алматыда? Алматыда. Квартираны өздерің сатып алдыңдар? Иә, құдайға шүкір. Тойдың табысы ма? Әлде инстаграм табысы көбірек па? Инстаграм деп ойлаймын көбірек, өйткені бірақ уақытта знаете енді ол жақта үлкен сума ғой, үй жегеннен кейін бүкіл инстаграм деп айтпаймын. Бізде не болған, астанада үй болған, соның жарты ақшасы. Ол жақтан ұялдыңдар? Иә. Балалық шақ қайда өтті, қалай өтті, несімен есте қалды? Таразда өтті, Таразда. Сол күшті ғой негізі балалық шақ деген. Біз андай моментке түскенбіз, когда сотка жоқ, ну потом бір сотка бар да, но былай жоқ та, короче ойнап та үлгердік, соткамен де ойнап үлгердік. Аржан, Еркен үшеуміз неше түрлі ойындар тауып алып, қызық болатын.
бізде бір бізде бірақ мен всю жизнь жер тамда тұрып өскем, жер тамда күшті ойын ойнаған ше, қыста болсын жазда болсын неше түрлі ойындар ойнап, потом уже 5-ші класста сотка бастала бастады, сотка заман кетіп қалды, потом уже ойын ойналадық. Қай мектепте оқыдың? Мен 3 мектеп 5 класс ауыстырғанмын. Мен 5 класс? 5 класс. 5 сыныпта оқып шыққанмын. А, А, Б, В, иә? Солай ма? Неше түрлі сыныптарда оқып шықтым. Қазір қайда оқып жатсың? Атуда. Ату төлемеген. Рекламаға төлеу керек пе ату? Алматы технологиялық университеті, егер көріп отырсаңыздар. Грант оқисың ба әлде? Хос. Платно оқимын. Платно оқисың. Просто андай нәрсе да, мен бәрі грант оқи алмаймын, өйткені мен сабақтардан көп қалам. Білемін де, оны өзім былай физически үлгермейтінді ше, сондықтан кішкене оңайырақ сондай өзіме кішкене қалғанға да оңайырақ универ таптым да, сол әйтпесе көп универлер маған прилагать еткен, Нархоз прилагать еткен, Казгаз прилагать еткен, типа Кирога. Бесплатно. Реклама. А университеттер сені кәдімгі грантқа платно тек қана реклама жасайсың, мен осы жерде оқып жатырмын деп содан кейін сөйтіп шақырған. Просто ол жақта мен прям мамандығым болмады да, бармаймын. Мектепте оқып жүргенде тойға шықтым дедің, одан кейін блогерске басталып кетті. Кедергі болған жоқ па? Сабақты жиі қалдыратын ба едің? Шыны керек, бірінші класстан бастап мамам прям былай беске оқы деп былай айтпаған. Сондықтан да өзім де кішкене мен андай адаммын, аузым ашылып жүре береді, кішкене кеш етеді, адамдармен де тіл табысым қиындау. Сондықтан да мен всю жизнь төртке оқып келгенмін, төрт емес, үш болмаған әрине, бірақ та андай сабақты беріліп оқыған кезім есімде жоқ. Андай сабаққа барасың, тексте қарайсың, егер біреу сабақ айтып тұрады, соны айтқан сабағын айтып бересің, сондай болатын. Еще активистка болып жүретінмін, сондықтан мұғалімдер көп сұхбат беретін мамамды, типа түсініп деген сияқты. Кедергі болмады. Адам өзі просто қаласа, мысалы мен әпкем 8-ші класқа дейін 5-ке оқыған, тойға шығып жүріп та бүйтіп Аружан. Аружан. Потом 4-5 болды. Адам қаласа оқи алады ғой. Алматыға келген басты себеп ол оқу. Әлде контент жасау ма? Жоқ, қазір оқу жоқ қой. Ну, офлайн ғой, оқысам Таразда оқи беремін ғой. Просто контент үшін, контент дегенде қалай, мен күнде бір барып видео түсіріп, ой, типа Инстаграм видео түсірмеймін. Просто бұл жақта возможность көп, адамдармен араласуға, там бір жаққа барып бірнәрсе шақырулар болады, реклама алсаң да осы жақта жақсы. Ну, білесіз ғой, өзіңіз вообще көп қой нәрсе істейтін. Инстаграм жайлы, инстаграмда неше оқырман бар? 1,1 миллион подписчигім бар. Жақында болды негізі 1 миллион. 1,1 миллион оқырманың бар инстаграмда. Инстаграмда күнде неше сағат отырасың? Көп отырамын, по идее. 8 шығар. Білейін, просто андай жақта жазылып тұрады, 8-6 деп сондай. 6-7 сағат. Иә. Қазіргі басты табыс көзі Инстаграм ба? Иә. Бір күнде ең көп неше теңге таптың? Бір күнде ма? Иә. 300 мың шығар. 300 мың теңге? Иә. Ең көп неше теңге құрттың бір күнде? 500 мың шығар. Неге құрттың? Киімге шығар. Гардеробтағы ең қымбат киімің қандай? Мен жаңағындай бренд жоқ, шын айтайын, то нанана деген оған жетерміз, бірақ қымбат пальто шығар. Неше мың алдың? 150 мың. 150 мыңға пальто сатып алдың? Иә. Еще мен норка дегендерге қызықпаймын. Шуба? Шуба, иә, сондайға қызықпаймын. Ал алсын деген бір пальтомен бейшара сақ жүресің өмір дейді. Қазір басың бос па? Иә. Иә? Айтуым керек па негізі? Айтық қойдым, болды уже. Жігітпен танысқанда ең бірінші неге мән бересің? Негізі бүйтіп танысқанда деген инстаграмда танысқанда, көбінесе инстаграмда бірінші танысады адамдар, сөзіне мән беремін, оған онымен сөйлескенде қызық па, ал если в жизни кездесіп жатсам, мен шын айтсам мына түріне де қарай алмаймын, мен типа ұлдың түріне бүйтіп қарауға ұяламын, сосын түріне деп айта алмаймын, может сөзіне, ісіне не айтты маған, типа сөйлескен кезде сол болып жатыр ма деген сияқты нәрсеге мән беріп жүрмін. Ертек емес деген сериалға түстің? Мынандай ұзын шаштарыңызбен түнде көшеде жүре бермеңіз, хатта тағы біреу өліп қалады. Кім хабарласты, қалай болды, неше теңге төледі?
аржан тәтті шай болып жатқан. Сол кезде маған кім Жансерік жазады, Қадырбаев. Типа, номерінде беріп сұрап жатыр деді. Сосын жарайды деп бердім. Сосын маған Назира ханым жазды, продюсер. NG Production. Иә. Осындай-осындай түсірейін деп жатыр. А, жоқ, ойна құрайын, вообще. Басқа нәрсе айтып кеттім ғой. Ол клипқа шақырған бірінші мені. Иә. Тұрардың. Еркем деген клипқа шақырған. Тұрардың Еркемді. Тұрардың, иә. Сол кезде сондай болған. Сол кезде маған жазып, кел-кел деп, потом жарайды деп, мамадан сұрап, қанша рет ақылдасып, барлығымен сөйтіп барған болатын. Сол кезде Тұрармен таныстым. Сол кезде маған айтқан осындай, может, сериал түсіреміз деп, может, не істейміз деп, шет жағасы айтқан болатын. Сосын түсіретін кезде өзі маған айтты, осылай түс деп, потом қайтадан ақылдасу болды. Просто мен ата-анам кішкентай кісілерді үлкенде ғой енді андай жастарша қатты ойлай алмайды, сондықтан да кішкене келіспей қалған жерлеріміз болды. Бірақ құдай шүкір нормально түсіріп біттік. Просто андай жерлер болмасын деп ше, типа андай сценалар болмасын деп сондай кешке дейін жүріп қалған кезде орысша естіп жаттым. Енді сериал білесіз ғой? Иә. Бұл жерде махаббат хикаясы ғой, иә. Поэзия сондай, но енді иә. Шеттен тыс шығып кетпесін деді ма? Иә. Ата-анаң. Ата-анаңның Тұрарға көзқарасы қалай болды? Папаның көзқарасы болды, потому что папа андай үлкен кісі да, одан инстаграм жоқ, бүйтіп өлеңнің жерін де білмейді. Папа ішін кеу. Сериалды көрді ма? Жоқ. Мама? Мен өзім ұялдым, көрдісі көрдісі деп айтуға. Енді ішін кеу болса да тия аласың ба? Мама көрді, Тұрарды біледі. Ну, жизнь көрмеген, бірақ не. Ой, нормально. Сенің ойың қалай Тұрар жайлы? Жақсы. Күшті, талантты әнші. Съемка кезінде түсірілім алаңында бір химия пайда болған жоқ па? Бәлкім бұл сериалдан тыс махаббат оқиғасына айланып кетуі жайлы. Жоқ. Даже андай не кішкене не кездер оқыған, келіспей қалған кездер. Ну, типа, андай настроение түсіп кете берді. Несіп қалдық, кішкене несіп қалдық. Бірақ жоқ. Мен сұрақты да қоясың. Жақсы. Неше теңге төленді? Төленді ме? Негізі төленбейді оған. Бірақ мама төлеме, сен түспейсің деп. Ну, типа, сен тегін түспейсің деп айтты. Сосын, кажется, 200 мың ба төледі. NG Production, иә? Да. Сен сол сериалға түсу үшін 200 мың теңге алдың. Ал ақшасы бір тиын болды, просто мама сұрады да сосын. Енді мамаң продюсер ретінде ойланды. Иә. Мама продюсер ретінде типа андай өзінің ақшаңды қой деп. Одан кейін қазір инстаграмда көп таралып жатқан видеолар, оқырмандардың видеосы дейінші, сенің Садрадиммен видеоларың көп таралып жатыр. Ол жақын арада 18-ге толдың. Шын жүректен құттықтаймыз. Я стою в модный бар, подъезжаешь кем-то на Бугатти. Сол кезде кәдімгі Садрадин қонақ болып келді. Иә, шақырдым ғой. Көп блогерлерді шақырдым. Просто оның басынан сондай адамдарды білмеймін, почему-то сондай не қалыптасып қалған. Фан нелер де ашылып кетті ғой. Иә, Садрадин. Мерей деп. Бұрында, короче, Алия шыққан кезде, маған ол өлең өзіме жанаған. Бізде Садрадин, типа, өлең ұнаса, өзінің видео түсіріп, өзіне салсам болады. Садрадин саған жазды ма? Иә. Дирекке? Иә. Салсам болады. Мен өзіме саламын деп, сосымен жарайды деп, видео түсірдім. Салды, ол видеода бір миллион болып просмотр болған. Потом екінші өлең кезде ол маған сөйтіп, типа, солай салайық деп шештік. Содан шығар елдер, типа, не үшін салады деп ойлайтын шығар, білмеймін, не үшін ондай не қалыптасқан. А так біз доспыз, дос ретінде сөйлесеміз, типа, бір-бірімізді поддерживать етеміз. Мысалы, мен де оны туған күнімен шақырдым, хотя былай араласпаймыз, көріспейміз, ол келіп берді дос ретінде. Барлығы дос ретінде? Иә, өлең де айтып берді, молодец. Сол кезде өзім де видеода, неге постқа салдым ғой видеоны. Сол кезде елдер ойлаған ғой енді, типа, не үшін салыватыр деп. Енді, конечно, ойлайды ғой, бірақ деген. Садрадиннан сен үлкенсің ба? Сөйтіп айт, иә, 2003 дейді ғой ана. Мен өзімнен сұрағанмын, 2003 біледі. 2003 болса, 17 де ма? Жақсы. Братишкам ғой. Сен үшін
топ 3 блогер кім? Екі ақ блогер білемін, нормально. Кеттік. Қадырбаев, Нұрдәулет. Жыл блогері кім болу керек еді? Нұрдәулет па? Әлде Қадырбаев? Анау, не, видеоның астында Қадырбаев, Қадырбаев деп жазылып тұр. Сол себеп сұрап жатырмын сенен. Сенің ой. Просто сіздерге айтайын, қазір мені істейтін шығар Қадырбаевтың роднойлары. Мынандай нәрсе, Қадырбаев, ладно, жыл блогер болу керек шығар, бірақ деген не ғой? Әнәнән несі күшті ғой, мысалы былай сторисмен қарасаңда, өзінің несімен қарасаңда, просмотрмен қарасаңда, любой гифті қойып сайтына қарасаңда оның күші көбірек Қадырбаевқа қарағанда. Егер де ол да қайырымдылық жасайтын болса, Қадырбаевтан да көп рекорд қоятын сияқты, өйткені оның прям аккаунт несі нелері күшті да. Қадырбаев та жақсы, өзі мені лично танимын ғой. Екеуінде бірдей ақ, бірақ әнәнінде ғой. Өйткені ол да кішкене басқаша нәрсе істеуге тырысады. Жоқ, екеуінде бірдей ғой. Жақсы, қинамаймыз сені. Хоббиің бар ма? Хоббиім сурет салу деп ойлаймын. Енді өзім дизайнер мамандығында оқимын ғой. Ол жақта сурет салу керек. Просто сурет салғанда кішкене ішім ісіп кетеді. Сондай болмаса ұнайды маған сурет салған. Өлең айту шығар. Енді той ашқан кезде өлең айтасың ғой, сол өзімде кішкентай кезде вокалға қатысқанмын. Балалық шағыңда нені армандадың? Блогер болуды армандаған шығар, точно. Дизайнер одежды болуды армандадым кішкентай кезімнен. Просто андай кішкентай кезімнен сурет салып кәдімгі ойлап соны папаға көрсетіп, мені деп сөйтіп армандайтын. Соған жайлап сойлап келіп жатырмын. Мен арманымды не істемеймін деп ойлаймын, ұмытпаймын деп. Директке қандай сообщениелер көп келеді? Топ 5 қандай сообщениелер көбірек келеді? Вот мен сообщениені білмеймін, бірақ анау вопрос ответ қоясың ғой. Иә. Сол кезде барлығы Садыр айди тұра, мен жауап бергім келмейді де, типа вопрос ответ істегім келмейді де, сол үшін прям 70-80% сондай ғой. Жерекке ондай сәпкен келеді, бірақ ондай көп келмейді олар туралы. Комплексің бар ма? Жоқ, құдай шүкір жоқ. Болды ма? Жоқ. Комплекс болмады бала кезінде? Болды, өтірік айтып отырмын. Тісім болған, қазір брекет. Келесі коррекцияда шешем ұшы. Просто сөйлеген кезде тіс қатты көрінеді ғой, бір тісім анық қисық болатын, қазір дұрыс талды. Егер де мүмкіндік болса пластикалық хирургияға жасайтын ба едің? Түрім прям жоқ, ужасный дегенде де жасамайтын едім. Өйткені деген сен алланың беріп тұрған түріне көңілім толмай жасап тұрған нәрсе өте жаман нәрсе ғой, сондықтан жоқ. Сіздерге де не совет? Саяхат жайлы қай жерлерде болдың? Осы бір жыл бұрын январьда Меккеде болдық, Мединада, Турцияда. Умраға бардыңдар, иә? Ол жерге барып келгеннен кейін қандай қорытынды шығардың? Мен андай ощущение ұна деген, ол жерге көптеген адам бара алмайды ғой. Кейбір адамдар барғысы келіп несі жетіп тұрса да жол түспей бара алмай қалып жатады. Мен ойладым, мен алланың бір сүйген құл шығармын деп ойладым. Сол жерге барып тұрғаннан андай андай ішім күшті болып келді. Енді өзімде көп жыл өмір сүрмеген ғой, мында не болатындай. Сосын мен ол жаққа бармай тұрып намаз оқымайтынмын, потом барып ұстап. Ол жерге барғаннан кейін, иә? Мен бірінші намазымды оқығанша сол жақта Әл-Харам мешітінде оқыдым ғой. Не деген бақытты адаммын, иә? Бақыттысың, иә. Мерей, ол жерге бару мақсат қандай болды? Сендердің өздерінің отбасылық ұмыра ма? Мен білмеймін, кім мен жаман жақсы ой типа армандайтын сол жерге барсам деп ше. Иә. Кішкентай демей ақ қояйын, енді сегізінші класстан армандайтын. Историяға да салатын, типа арман не дейсің, сөйтіп меккеге бару, қажылық жасау деп ше. Сөйтіп
арманда бар білмеймін енді құдай берем десе береді екен. Даже менің армандар картама сол декабрь айында соны Меккеге жапсырған едім аман соларды и сразу январь айында бар армандағаннан шығар. А так отбасымызбен бардық, мен бардым, апкем барды, Еркеназ барды, кішкентай болса да мама барды, ағам барды, апам барды. Апам барғанда мен вообще қатты қуандым, өйткені деген апам 83-те ма 4-те ма болды да ол кезде. И апам барды, енді үлкен кісі ғой, бірақ всю жизнь не намаз оқып отырып енді несі болмаса да сөйтіп оқып келе жатқан кісі. Апаны апарайық деп апардық, и осы неде жазда коронадан қайтыс болып кетті да. Сол ойлап шыққан қандай күшті өмірін соңғы жылы барып соған қатты қуандым. Құдай өзі жіберіп тұр екен деп ше. Сендер себепші болғансыңдар ғой соған. Иә, шүкір. Папаңа машина алып бердің. Иә. Жақын арада кәдімгі инстаграмда чулады, барлығы көрсетті, барлығы салды. Неше теңге тұрады? Соны андай полная комплектация емес. 80 ғой. Аха. 14 миллион. Toyota 70. Барлық үйдегі балалар қосылып алдыңдар ма? Әлде сен алып бердің ба? Бізде мынандай нәрсе болып тұр ғой. Біздің үйде ешкім жұмыс жасамайды менен басқа. Былай қарасаң. Бізде ағам 3 баласы бар. Өзін табатын табысы өзіне артылмайды енді былай қарап тұрсаң. Папа бізде пенсионер, мама қазір жұмыс жасамайды. Әпкем тұрмыста, сестренкам кішкентай. Соқтау етіп айтатындай ешкім жоқ қой. Папаңның ең бірінші айтқан сөзі қандай болды? Вау, деді ау деймін. Деді ау деймін. Басқа енді ішінке. Қуанды, сразу құшақтап сүйіп. Енді, конечно, қуанады ғой, мен қуанады деймін. Мерей, көшеде көп тани ма? Таниды иә, бірақ андай прям ойбай деп істемейді. Жүгіріп кеп андай жансеріктің фанаттары сағынаның фанаттары сияқты емес. Просто мен ойлаймын, қыз болғандықтан да қатты адам қыз бала фанатит етпейді қасынан да. Ұл болсын, вот ұлға көп қой. Мысалы мен ұл болсам, Мерей ұл болса ойбай болады не ғой. Мерей ұл болса дейсің, бірақ атыңнан болып комплексовать еткен күндерің болды ма? Көп сұрайды ғой, Мерей деген ұлдың аты. Болмады. Ну, біздің мектепте бір Мерей деген 3-4 бала болатын. И когда оларға Мерей деп шақырып қарап қалатын, сол жынымыз дейтін, типа нешін деген сияқты, бірақ ондай типа ойланып, неше Мерей қойдыңыздар деген ондай болмаған. Мерей, Мерей, ладно, Мерей деп болсын деп қойған ғой. И то оны мен папамның досы қойған. Еще ол дос айтып қалған Мэри деп қояйық деген ғой. Папа, қандай Мэри? Мерей болады. Күшті ат қой, Мэри. Сол ғой, қазақшалап Мерей болады деп қоя салған ғой папа. Хейтерларға жауап бересің ба инстаграмда? Жоқ, мен қалай инстаграм аштым, вообще жауап бермеймін. Ну, көріп қалсам и вряд ли көремін оларды. Көріп қалып жатсам просто удалить етемін, если ұнамай тұрса өзіме. Типа адам мынандай нәрсе да, адам хейтерларды көріп тұрса, то есть бір жаман пікір көріп тұрса, адам ойы да соған ауысып кетуі мүмкін да, хотя ол жақсы ойлап тұрса да. Сондықтан да жақсы сөзді алдыға қойып, жаман көріп қалсам удалить етіп тастауға тырысамын. Ондай артық не керек емес деп ойлаймын. Сосын ренжіген күнің болды ма, бір жаман сообщение жазып, саған комментарий жазып? Айттым вообще ондай. Ну егер де сіздер де бір блогер болғыңыз келсе, танымал адам болғыңыз келсе, ондайға вообще көңіл аудармауға тырысу керек, өйткені сен алдыға жүретін енді не істейді, мотивацияны құрып жүруі мүмкін, ойлауыңды құрып жүруі мүмкін, сондықтан вообще көңіл аудармау керек, даже оқымау да керек. Ештем Мерей, соңғы рет қашан қатты қуандың? Папаға машина берген кезде қуандым. Енді қанша еңбек, қанша тер ойлап армандап соны жетісіп тұрғаннан кейін прям ондай даже мен до конца сенбей тұрмын. Ну енді істеп жатыр біліп тұрмын ғой, бірақ ондай мен істеп жатырмын ба деген сияқты вообще. Сен нан ақша қалдың ғой, иә, барып сол жерде төлеп. Иә. Ақшаның барлығын инстаграм арқылы жинадың ба? Иә. Соңғы рет қашан жыладың? Негізі мен жылап қоймаймын, көп жылап қаламын. Тез жылайсың ба? Тез жылап қаламын, соны түсініп көріңіз. Андай даже біреумен ұрысып жатып жылап қалуы мүмкін ше, типа білмеймін, бір
осы бір аптаның ішінде жылаған шығармын явно ғой, бірақ неше екенін есімде жоқ. Өзіңнің болашақ жігітіңді қалай елестетесің? Қиын сұрақ дейсің. Мен оны ойламын, оны қатты ойламайды екенмін қазір. Блогер ма? Жоқ. Сен үшін топ үш ер адамы жақындарыңнан, туысқандарыңнан басқа? Басқа. Иә. Димаш Әділет. Димаш Әділет. Сәкен Майғазиев ағамыз айтты. Ну, прям күшті адам ғой. Мен өзім лично танимын деп айтпай қояйын, просто бір тойда көрісіп қалған. Мен кішкентаймын сол кезде, типа андай прям балажан күшті кісі екен көрдім да, дауысы да өлеңдері де күшті болып шығады. Үшінші? Асылхан Төлепов. Мерей, өзіңді 5 жылдан кейін қалай көресің? 5 жылдан кейін так үйленгенмін, то есть үйленгенмін деп тұрмын ғой, күйеуге шыққанмын. Күйеуге шыққанмын, может балам бар біреу, хотя бы деп қоямын ғой. Балам бар, сол өзімнің абилова брендім бар. Бірақ мен, знаете, мен отбасымды бірінші орынға қоятын едім, егер де типа карьера ел отбасты таңда десе. Сондай дұрыс қой, өйткені сен ерте күйеуге шықсаң да ше, отбасын істеп потом бірде алып жүре берге болады деп ойлаймын. Или отбасы. Сен үшін қымбат кім әлде не? Бір ақ адам ба? Ой, бір ақ нәрсе ма? Иә. Мама. Енді қымбат зат не кім деп тұрғанда бір затты айтып тұрмайсың ғой, явно мама ғой әркім. Телефоның деп ше. Мерей, YouTube-та кімдерді көресің? Бұрында мен Руслана Джейді көп көретінмін, Катя Тушкинаны көретінмін. Солардан қарап мен типа, YouTube-та бола мен по-любому деп ойлайтын. Бірақ Инстаграмнан YouTube-қа көшкен оңай арақ екен. Мен есе YouTube-қа сразу көшкенде қиын болады еді. Сол үшін достар, біздің YouTube каналға тіркеліңіздер, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Қанша еңбек қойылды? Инстаграмда түсіресің, там сторис түсіресің, или бір минуттық видео түсіресің. Енді ол да оңай деп айта алмаймын, бірақ деген ютуб қиын ғой. Менде ютубты ашқаныма қанша, 6 ай ма болды ішінде, 6 ма, 5 па видео. Фильм, сериалға кеңес бер. Қандай сериал көрдіңіз соңғы рет? Қандай сериал ұнады? Кино? Шынымды айтсам ше, мен андай фильмді кейбіреулер бар ғой, көреп отыра береді, мен оны вообще деп не істей алмайды екенмін. Если там киноға барып көріп қалмасам, уақыт кетіп жатқан сияқты. Енді дұрыс қой, ол да адамның ойын өзгертуі мүмкін, бірақ мен көп көремін. Шынымды айтсам сериал вообще соңғы рет «Постучись в мою дверь» деген ба турецкий көрдім. Оның алдында «Ветрины» көрдім, бірақ екеуін де не до конца көрдім, то есть ортасындағы кезін ғана көрдім. Көрсем турецкий сериал көрем, сол екеуін көрдім жақында. Ал кинодан мелодрама көремін. Қазір мен саған халық ойлап жүрген сұрақты қояйыншы. Блогерлардан қарапайым халыққа қандай пайда? Иә, алдында бір видео көріп қалғам, типа ойды улайды, адамдардың жеңіл ойлауына алып келеді блогер деп ше. Бірақ пайда көп қой. Мысалы бір блогер фуд блогер болады, тамақ істейді ол. Біреуі бьюти блогер болады, боянуды үйретеді. Біреуі типа көп қой, ондай бір бақытта жүретін блогерлер. Ол жақтан өзіне керегін аласың. Егер саған не керек, сен сол адамға подписация етесің. Ұнамай ма сен ойыңды ұлап жатыр ма, или саған керексіз ақпарат беріп жатыр ма, сен просто аласың, подписация етіп кетесің. Әркімнің өзінің қолында, өзінің не істегісі келеді соны істейді. Көп адам өзі просто жеңіл нәрсеге қатты жүгіреді, мысалы типа қызықты бір деп видео түсіріп қалса, соған просто адамдар андай ғой, жұмыстан шаршап келеді, оқудан шаршап келеді, просто инстаграмға бүйтіп қарап отырушы келеді, миларын қатты ауыртқысы келмейді, сондықтан да өздері сондай нәрсеге қатты не істеп жатыр да, қызығады, сол адамдарға подписаться етеді көбінесе. А так миды улайды типа не деп ойламаймын. Сенде болашақта ән айтатын ой жоқ па? Қазір блогерлердің бәрі әнші болды. Иә. Қазір блогерлардың барлығы әнші, әншілер блогер болды. Просто айтайын, мен андай сахнаға шығу үшін, либо там мынандай жерде тұру үшін, концертке бару үшін әнші болғым келмейді. Просто оқырмандарыма осындай әдемі трек жазып бергім келеді. Сондай тыңдалатын басқа ондай не жоқ. Сахнаға шығып өлең айту ойда жоқ. Мерей, егер де саған күйеуің Инстаграмды удалить етіп са десе, не дейсің?
бірінші қараймын қазір сол кездегі моментке. То есть если прям жағдай жасалып тұрса, маған барлық внимание беріп жатса, маған отбасымызды асырап жатса, барынша, онда удовлетворяю. Мен вообще мақсатым сол Инстаграмды удовлетворяю, өмір сүру ең күшті нәрсе деп ойлаймын. Ну, типа, что-то ұқтайды өмірмен, естесін, бірақ Инстаграм саған басты маңызды емес. Мерей, өзіңде ұнамайтын басты үш қасиетің қандай? Бірінші адамдарға сеніп қалам, сөзге сеніп қалам. Сөз сиқыр дейді ғой. Сөзге жаман сеніп қалам. Көп жылап қалам, сол ұнамайды. Қалай көп жылап қалам? Тағы? Еще ойланбай сөйлеп қоям. Көп жерде. Ну, он, бірте-бірте, тоқтайды деп олай. Ойламай сөйлеймін. Тек бір потом ойлап жатасың, не үшін үйтіп айттым деп. Ал ұнайтын басты қасиеттерің қандай? Біреуді қуантқанымды жақсы көремін. Біреуді қуантсам, бір өзіме не істеп жатқан сияқты болады, қуантып жатқан сияқты болады. Не, сила воли бар менде. Біраз істесем, до конца істеламын. Типа, егер мен, мысалы, ну, былай пример келтірейікші, если өзіме денем бітім ұнамайды и маған дұрыстау керек болса, мен барамын дұрыстаймын. Все. Қазір сұрақ қоямын, екі жауабы болады, біреуін ғана таңдайсың. Келістік қой, біреуін ғана таңдайсың. Алматы ма, Тараз ба? Алматы. Той бизнес па, әлде шоу бизнес па? Шоу бизнес. Екеуі де емес, мен шоу бизнес. Инстаграм ба, Ютуб ба? Инстаграм. Сериал ма, кино ма? Роналду ма, Месси ма? Роналду, деп ойлаймын. Бірақ көрмеймін шынайда, оны фанатет етіп өтпеймін. Садрадин ба, Тұрар ма? Йо-йо! Тұрар? Тұрарды мен жақсырақ араласам. Бізде көріп отырған оқырмандарға, кішкентай қыздарға, өзіңмен жасты қыздарға кеңес бер, лайфхак қалай істесе жақсы өмір сүруге болады деген. Өмір сүру үшін ішін таза болу керек қой, өзін таза болу керексің, таза ниетпен жүру керексің, ешкімге әйбет ұстамау керек. Өмір енді бірақ рет беріледі ғой. Бүгін барымыз, ертең жоқпыз, сондықтан да бір әсесіп қалу үшін емес, көріп қалу үшін емес, просто өзің үшін тура жолда өмір сүрген дұрыс. Өзіне аларын алып, керек еместі тастап. Ата-ананды қуантып, ата-ананың батасын алып жүру керек әр кезде, әр не бастаған кезде де ата-ананың батасы керек. Ата-ананың батасы сен саған разы болса, келісіп тұрса береді. Сол ата-ана құрмет болу керек деп ойлаймын. Өйткені қартайған шақтарында оларға деген қартайған адам уже балаша болып кетеді, балаша внимание керек, уход керек, сондықтан ата-анаға хотя бы элементарно жақсы көремін деп айтып тұру керек. Бетінен сүйіп басқа ештен керек емес сол кісілерге. Кішкентай қыздарға оқу керек деп айта аламын, тіл үйреніңіздер. Өзім прям ағылшынша күшті білемін деп айтпаймын, бірақ та қазіргі таңда үйреніп жатырмын, жазып жалап. Иманы жартысы білімде дейді, сондықтан да білімдерін толықтырып солай жақсы өмір сүру керек қой адам. Сен қазір алдыға қандай мақсат қойып отырсың? Қазіргі таңда бір магазинмен енді яғни проект жасап жатыр, мерч шығарайын деп жатыр, яғни коллекция киім. Қазақ Республик? Жоқ, Шай. Шай деген бар. Сол жақта мерч шығады, потом өзімнің де кәдімгідей коллекцияны шығару, Айбюва бренд шығару ойда бар. Және де Ертек Еместің сериалы шықты ғой, сол полный метрі түсіру керек, сол бар. А ол түсіріледі, иә? Түсіріледі, полный метр. Кәдімгідей кинотеатрлардан көре аласыз. Таяған жатса, ол болады енді. Қазір оған сценарий жазып жатыр. Интервьюдің соңында ойыңда қалған сұрақ жоқ қой. Егер де осы сұраққа дайындалып келіп едім, Ерғанат сен сұрамадың дейтін болсаң. Күнделік туралы сұрақ. Күнделік? Иә. Мен өзімнің күнделігім туралы. Негізі бұрында менің әпкелерім жазатын күнделік. Қазір сен жазасың күнделік. Мен кішкентай кезімде, мен білмеймін, почему то күнделікке жазған нәрсем, мен де ол деген просто арман мақсаттарын қағаз бетіне түсіру ғой.
орындалады, көп нәрсені бір тілеп, дұрыс жаза алсаң. Сол бағытта арналған күнделік, бірақ та оның ішінде көптеген тапсырмалар бар, которые істеу керек, бай айтқан кезде андай. Креативный күнделік, очень неше түрлі нәрселері бар, о тапсырмалар историяға салады деген сияқты жай орындап. Сондай күнделік өзімнің авторский ма? Авторский күнделігін сен өзің сыйлыққа бере аламыз ба егер конкурста? Иә, қандай конкурс жасаймыз қазір? Интервьюдің соңында, бізде сұхбаттың соңында конкурс болады. Әрине, күштой. Онда былай істейміз. Достар, жаңа Мери айтып кетті, болашақта өзінің коллекциясын шығарғысы келеді, яғни свитшот, футболка. Қазір байқасаңыздар, футболканың алдына бәрі бір нақыл сөз, даналық сөздер жазып жатыр. Егер де қысқа нұсқа бір әдемі сөз айтатын болсаңыздар, комментарияға жазу керек міндетті түрде. Егер жақсы әдемі философиялық мағынасы бар, қызықты болатын болса, заман талабына сай, Мерей өзінің атынан сіздерге коллекциядан бір киім және күнделік береді. Ұтып алу үшін не істеу керек? Каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий обязательно жазып кетіңіздер, және де анау жаңағы сөзді ұмытпаңыздар. Сөз жазу керек. Ойлаңыздың ойлап тапқан сөзіңіз сол коллекциядағы киімнің үстінде тұруы мүмкін. Жақсы, бірақ қайталамауымыз керек. Басқа да маған да қатысты болса болады, мен өміріме деген секілді. Сонымен достар, бүгін бізде қонақта болған Абилова Мерей. Мерей, саған көп-көп рахмет. Сізге рахмет. Шақырғаныңызға. Достар, комментарияға келесі кім келсін жазып кетіңіздер, және де колокольчик қоңыраушаны басыңыздар, біздің каналда шыққан видеоларды үзбей көріп отырыңыздар. Көп-көп рахмет. Назарларыңызға, көргендеріңізге рахмет.